бүгін еліміздің премьер министрі олжас Бектеновтың қатысуымен үкімет отырысы өтті онда биылғы тоғыз айдағы еліміздің әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы мен республикалық бюджеттің атқарылу барысы қаралды белгілі болғандай жалпы ішкі өнім төрт пайызға өскен оған негізінен ауыл шаруашылығы өңдеу өнеркәсібі құрылыс және сауда салалары ықпал еткен негізінен капиталға салынған инвестициялар нөл бүтін оннан алты пайызға өсті ең үлкен өсім шикізаттық емес салаларда байқалды инвестиция көлемі сексен бір пайызға жетіп білім беру көлік өңдеу өнеркәсібі мен денсаулық сақтау салаларында өсім бар үздік көрсеткіштер алматы павлодар қызылорда түркістан және жетісу облыстарында байқалды тау кен өнеркәсібіндегі өндіріс көлемі бірде екі пайызға ұлғайды өсу негізінен металл кендерін өндірудің жеті де жеті және табиғи газды өндірудің үш те төрт пайызға ұлғайу есебінен қамтамасыз етілген бұл ретте мұнай өндіру нөл бүтін оннан процентке көмір өндіру нөл бүтін дейін қысқарды мұнай өндіруді есепке алмағандағы экономиканың өткен жылдың тиісті базасына қатысты өсуі төрт бүтін оннан бес бағаланып отырғанын атап өткім келеді жыл басынан бері он екі де төрт миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді тоғыз айда құрылыс жұмыстарының қарқыны он пайызға дейін артты нұрлан байбазаров атап өткендей оң динамика он сегіз өңірде тіркелді бұл ретте құрылыс монтаждау жұмыстарының ең көп өсуі қызылорда қарағанды түркістан сондай ақ жетісу және абай облыстарында байқалды жиын барысында әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасының өсуін тежеу жағдайы да айтылды өсу әлеуеті жоғары шағын және орта кәсіпорындарды қолжетімді қаражатпен қамту да басты назарда болды отандық тауар өндірушілерді қолдау тұрақты негізде жүзеге асырылуда негізгі қорларды жаңартуға номенклатураны ұлғайтуға және өнімнің қосылған құнын арттыруға бағытталған кәсіпкерлік бастамаларды қолдау шараларын күшейту жет. бірінші кезекте өсу әлеуеті жоғары шағын және орта кәсіпорындарды қолжетімді қаражатпен қамту мәселесіне көңіл бөлу керек үкіметте вегетациялық кезеңнің қортынсы шығарылды жалпы бұйыл суару маусымы сәтті өткен бірде екі миллион гектардан асатын алқапты тұрақты суаруға 11 бір текше шақырымға жоқ су берілген сонымен қатар суды үнемдеу технологияларын қолдану да сәтті жүрген бұл өз кезегінде ауыл шаруашылығы дақылдарының өнімділігін арттырды жарқын нұрланұлы жасұлан шыкенже жетсу телеарнасы